Шардарада браконьерлер қорықшыларды ұрып кетті. Табиғат жанашырлары мен заңсыз балық аулаушылар арасындағы қақтығыс 8-ші маусым күні орын алған. Кесірінен қорықшылардың бірі басынан жарақат алып, ауруханада жатыр. Таяқ астында қалған су қорықшының сөзінше екі әріптесімен өзіне 6 адам жабылған. Арматурамен соққы жеген олар мұндай жағдайдың жиі қайталанатынын айтады. Алайда браконьерлер үнемі қашып құтылады екен. Себебі оларды қуып жетуге қорықшылар қайығының шамасы жетпейді. Қасына барып жақындап қалсақ, уже электрушке екенін байқадық. Қасына барып 10 метр ағамызда. Одан кейін ескек күн бізге қарай ұмтылды. Несе қайыққа барып барынша жақындап тақалып, ескек пен ұрса да қайығын ұстап, ішіне бір балам секіріп түсіп, аналармен алыса жөнеледі. Одан кейін екінші балам да секіріп түсіп, моторын өшіріп, оларды құрықтап, екі азаматты. Ішінде бір шамамен бір 50-60 келеде балығы бар еді. Сол ішінде аппараттар электроқармақ дейді ғой. Ал Түркістан облыстық полиция департаментінің өкілдері бұл іске қатысты 380-ші бап бойынша қылмыстық іс қозғалғанын айтады. Әзірге 60 келедей балық аулап, ізін суытқан браконьерлер құрықталған жоқ.